АҚШ-тың федералды тергеу бюросы ғасыр ұрлығына қатысы бар деген күдікпен Висент Асароны қамауға алды. Осыдан 35 жыл бұрын банана мафиясының мүшесі Нью-Йорктегі Джон Кеннеди атындағы әуежайының ұшақ жайынан 5 миллион доллар мен құны 900 мың долларлық зергерлік бұйымдарды жымқырған. Инфляцияны ескерсек, бүгінде бұл заттардың бағасы 20 миллион доллар. 78 жастағы Винсент Асаромен бірге оның баласы мен мафиоздық топтың тағы 3 мүшесі тұтқындалды. Қылмыскерлер бүгін ақ сот алдында жауап береді. Олар адам өлтіргені тонаушылық, бопсалаушылық және өзге де қылмыстар үшін кінәлі деп танылды.